қайырлы күн құрметті оқушылар әріптестер каналымызға қош келдіңіздер Геоглобус каналы сіздер үшін қызмет атқаруда каналға жазыламыз лайк қоямыз комментарий өз пікірлеріңізді қалдырамыз апта сайын каналымызда жаңа сабақтар ретімен толықтырулар отырады енді бүгін біз жаңа тарауды бастаймыз жаңа тарау жаңа тақырып сегізінші сынып бойынша литосфера тарауы басталады өткен ә, сабақта біз картография тарауын қарастырғанбыз сол картографиятары аяқтап енді сфера тарау бойынша бірнеше тақырыптарды талқылайтын боламыз бүгінгі сабақтың тақырыбы жер бедерінің қалыптасуы және тарау заңдылықтары сегізінші сынып бұл тақырыптың атауы жетінші сынып өте ұқсас яғни бірдей деп атауға бірақ ішінде талқылаған тақырыптар ішінде өзгешелігі бар иә жетінші сыныпта біз оны жер бедерінің қалыптасуындағы ішкі және сыртқы күштердің әсерлерін талқылайтын қарастыратын болса, бүгінгі сабақта біз жалпы жер бедерінің қандай түрлері бар соны сабақта қарастырамыз бүгінгі сабақта жер бедерінің қалыптасу және таралу заңдылықтары жер бедерінің түрлері және картадан анықтау үшінші жер сипаттау сендер қойылатын сұрақ ең бірінші неліктен жер әртүрлі өз ойыңмен бөліс біз білеміз иә жер беті тегіс емес кейбір жер таулы кейбір жер жазық кейбір жер кей ойпатты жерлер кездеседі яғни соның салдары неге олай әртүрлі болып келеді сол бойынша қысқаша өз ойларыңы қалдыра кетіңдер яғни жетінші сынып материалын еске түсіреміз жер бедерінен сипаттама яғни суретпен жұмыс мұнда қарап отыратын болсақ бізге берілген сұрақ бойынша бірінші суретте жер бедерінің қай түрі дейді бұл жерде енді суретте шатаспайық таулы жер бедері берілген жалпы жер бедері өзі бөлінеді не таулы не жазық болып бөлінеді осы таулы жер бедерінің қалыптасу күші қандай яғни таулар қалыптасу көбінесе ол ішкі күштерге яғни эндогендік енді, үдерістерге байланысты литосфералық тақтаулар соқытысқан кезінде бізде таулар қалыптасады де жақсы келесі жер бедерін сипаттаманы бері тағы да мында қарайтын болса жер бедерін қай түрі дейді айтатын құмды шөлдаймақ аймақ қалыптасу күші көбінесе бұл жерде яғни сыртқы факторлар экзогенді факторлардың салдарынан яғни құмның пайда болуы жалпы е құм дегеніміз ол бұрынғы жаңағы кезінде таужыңысыда тас болған соның ә, желмен сыртқы ә, жаңбырдың ә, және қардың тағы да басқа сыртқы әсерінен Тау ұнтақталып сол ұнтақталғанның ең төменгі шегі болып табылады иә сонда мында қарап отырмыз жалпы шөлді аймақтардың қалыптасуы ол сыртқы факторларға байланысты болып есептеледі экзогенді факторларға жақсы келесі кеттік келесі бізде жер бедерін анықтама беру керек жер бедері яғни рельеф дегеніміз жер бетіндегі құрлықтардың мұхиттар мен теңіздердің түбін тілімдеген пішіндердің жиынтығы болып табылады соның барлығы бізде жер бедерін қалыптастырады яғни мына қарайтын болсақ бұл жерде және жер бедерінің бейнеленген аймақтарын көріп болады бұл картадан қарайтын болсақ жәнегі физикалық картадан қарайтын болсақ бұл қоңыр түсті жерлер біз таулы аудандар берілген қалай бейнеленетінін яғни жердің түндірген түрін көре аламыз жақсы енді рельеф формалары дейді жалпы қандай рельефтің жер бедеінің формалары кездеседі бірінші планетарлы деп тоаайы оған бізге одан ең ірі одан ірі және орта және ұсақ деп төрт ә, деңгейге бөліп қарастырамыз бірінші планетарлыға материктер шұңғымалар жатады ең ірі рельеф формаларын таулар жазықтар жатады іріге жоталар ойпаттар биіктіктер орта және ұсақ арна белес дейді өзеннің арнасы немесе белес деген яғни бір сайдан екінші сайға дейін жергілікті жердегі көзге көрінетін белестерді айтамыз иә жақсы ары қарай жалғастырайық және де да сай мен жыра арография дейді орография дегеніміз бұл сөзге анықтама беретін болсақ бұл да яғни жер бедел пішіндерің сыртқы бейнесіне байланысты сипаттау керек иә біз жер бедерін бірнеше түрге бөлеміз ғой жәңе не таулы не жазықты соның ішінде әрқайсысын таулы босын таулы аудандарды тау бөлген кезде аласа биік орташа таулар жазықтарды бірнеше түрге бөлінеді ол жаңағы ойпаттар қырат таулы үстір болуы мүмкін иә жақсы енді жер бедерін сипаттаған кезде біз бірінші жер бедерінің пішінін анықтау керекпіз қандай пішінге жатады екіншісі аймақтың орташа биіктігін анықтау оны анықтау үшін бізге ол картада берілтін картада биіктік тереңдік шкаласын пайдалана отырып анықтауға болады келесі тектоника құрылымын анықтау үшін тағы да картаға жүгінеміз карта яғни тектоника картада сол берілген аймақтағы тектоника құрылымын анықтаймыз одан кейін жер қыртысының қозғалысын сипаттау бұны енд қозғалыс сипаттаған кезінде егер де летосфералық карталар болатын сол картадан арқылы анықтауға болады қозғалыс бағытын жылдамдығын пайдалы қазбалар дейді пайдалы қазбалар анықтау үшін бізге тағы да физикалық картаға жүгінеміз немесе пайдалы қазбалар картасынан қарауға болады сол жерде яғни қандай пайдалы қазбалардың түрлері таралған жер бе қалыптастырушы сыртқы күштеріне баға беру сыртқы күштеріне баға беретін болса бұл жерде бізге нақты фотосюрет қажет болады сол аймақтың соған қарап біз сипаттаймыз иә яғни сыртқы күштер жаңа айтатын болса ол экзогенді ә, факторлар жәңағы физикалық химиялық биологиялық үгілу дейді өгілудің де, қалай процессте жүр жатыр соны сипаттаймыз жетіншісі адам әрекетінен жер беден өзгерен аудандар дейді бұған да фотосюрет қажет сонда қарад фотосюрет арқылы біз қараймыз иә сол қандай жер ауданы берген ол жерде басқа да адам қолымен жасалған жасанды нысандар бар ма жоқ ба? немесе ол жерде және тау кен ба немесе шұңғымасы барма соның Ғым, зертте қа, зерттей қарай отырып біз жер бетіне сипаттама береміз сонда бізге осындай тапсырманы орындау үшін қажет ететін ол атласпен және сүйрет фотосүйрет арқылы жұмысты орындауға болады Жасы келесі кеттік келесі жер қыртысы туралы анықтама тоқталатын болсақ жер бетіне ең жақын қатты қабық есептеледі жер қыртысы бойынша біз өткен жетінш ыныптарда қарастырамыз тағы да қайталай кетейік бізде жалпы жер қыртысы бірнеше қабаттардан тұрады ол бірінші қабат базальт қабаты гранит қабаты одан шөгінді қабаты иә бізде негізі жер қыртысы қатты қабат болып есептелгенмен мантия бізде ол қоймашын сұйық қабат болып есептеледі оның бөліп тұратын бізде шекара махаров шекарасы деп аталады жер қыртысы мен жанаы мантияны бөліп тұратын жалпы жер қыртысы өзі екіге бөлінеді мұхиттық жер қыртыс материктік жер қыртысы екеуінің айырмашылығы мұхиттық жер қыртысында гранит қабаты болмайды тек екі қабаттан ғана тұрады яғни мына сайттағы суреттен көруге болады ол базальт ол шөгін қабаттан тұрады келесі литосфера тақтаның қалыңдығы дейді енді бізге бұл тақырып таныс ес иә еске түсірейік біраз ә, жалпы литосфера тақтаның қалыңдығы мұхит астына бес он километр құрайды жазықтарда 35-40 км километр құрайды айырмашылы жаңа айта кеттім мұхиттың астындағы гранит қабатының болмауы себебінен ондағы жер қыртысы жұқа болып келеді таулы аудандарда жетпіс тоқсан километр құрайды яғни таудың биіктігіне байланысты ол жерде білеміз иә соқтығысқаннан кейін жән жер бедерінің көтеріңкі аймақтары қалыптасады келесі жер бедерінің пішіндері дейді пішіндері екі түрлі болуы мүмкін оң пішіндер одан теріс пішіндер деп оң пішіндер деген яғни жер бетінде яғни көтеріңкі аймақтардың қалыптасқан жерлері мысалы ә, сол жақты көріп отырғанда бізде таудың қалыптасуы оның картада бейнеленгені қалай бейнеленеді мына сызыштабрих бейір, бейір, дейді яғни оның белгіленуіне байланысты біз көре аламыз иә ол таулы аудан ол таулы аудан ба немесе ойпат жер ма екінші теріс пішіндерден керісінше жер бее бетін, жер бетінен төмен жатқан бөліктері жақсы ары қарай жалғастырайық енді жер бедер жалпы өзі бөлінеді материктік таулар мен жазықтардан тұрады мұхиттық жер бедері су асты таулары мен су асты жазықтарынан тұрады осылайша бізде жер бедері екі түрге бөлінеді оларда ары қарай тағы да екі түрге бөлінеді енді таулар биіктігіне қарай бөлінуі бұл тақырыпта таныс бізге оны біз қарастырғанбыз бірінші ауасы таулар бес жүз бес жүзден бастап мың метрге дейінгі аралықта орташа таулар мыңнан екі мың метрге дейін биіктіглар екі мың метрден одан арый жоғары болып есептеледі келесі тапсырма беріледі бұл тапсырмада сендерге дүние физикалық картасын пайдаланасыңдар да мына нысандар яғни сандар бойынша берілген нысандарды картадан табу керек яғни бір біріншіден бастап он екінші нысанға дейін ә, дүниежүзінің физикалық картасын пайдаланасыңдар егерде нысан көрінбейтін болса физикалық картада дүние яғқұр әр құрлықтың жеке физикалық картасын ашып содан тапн нысанды анықтауға болады келесі жазықтарды биіктігіне қарай бөлуі яғни ол бізде бірінші ойпат 200 жүз метрден аспайтын жазық түр болып есептеледі келесі қырат жазық 200 жүзден бес метр аралығында болатын жазық түр одан ейін таулы үстір бес жүз метрден астам биіктікте жазықтар болып есептеледі так келесі тағы да тапсырма картаны пайдалана отырып нижный физикалық картасын пайдалана отырып ойпаттарды тап дейді яғни бізде бес нысан берілген иә сол бес нысанды картадан анықтап атауларын комментарийға жазып қалдырамыз келесі нюжний физика картаны пайдалана отырып біз таулы сүреттерді анықтаймыз қай жерде орналасқан оны да жаңағфизка физикалық, ә, физикалық картасы көмекке келеді жақсы енді келесі тоқталайық енді бұл жалпы жер бедерін қалыптастырудағы эндогендік және экзогендік күштердің әсері иә бірінші эндогендік үдерістер көбінесе жер бедерін қалыптастырады экзогендік күштер немесе үдерістер жер бедерін өзгертеді ол жаңағы эндогенді үдерістер жлы айтатын болсақ тақталарын қозғалысы жер сілкінісі жанар таудың атылауы экзогендік күштер жел су эрозиясы физикалық өлу биологиялық өгілу химиялық өгілу болып есептеледі осындай әселді арқылы бізде жер бедері қалыптасады және өзгереді келесі кезекте мұны мына суретке си қарай сипаттама беруге болады мысалғ қарайтын болсақ эндогендік үдерістер жердің ішкі күштері виосфераа қалыптасқаннан кейін бізде тау пайда болды ол тау кейін экзогендік үдерістердің салдарынан таудың және айтатын болса өзгеріске ұшырағанын көреміз жақсы келесі сонда эзогендік үдеріс дегеніміз жердің сыртқы қабаттарында температура жел су мұздық және тағы да басқа үдерістердің әсерінен жер бедерінің өзгеру үдерісі болып табылады сыртқы күштердің салдарынан иә углудың түрлері бұны біз төменгі сыныпта тағы қарастырғанбыза еске түсіре кетейік углудың түрі бірінші екінші үшінші, үшінші немеде нед бірін. біріншіде бізде қарайтын біз болсақ бұл физикалық у болып есептеледі көбінесе жел мен жаңбырдың жәңа температураның әрекетінен пайда болады немесе механикалық өгілу деп айтып жатады кейбір кезде екіншісі биологиялық өгілу яғни бұл жерде тірі органикалық заттың бұл процеске араласуынан көреміз тасқа жәнегі айтатын болсақ өсімдіктің өсуі ағаштың өсуі ол тамырын жайған кезінде тасты ә, жарады иә тамыры тастың үстіне қына өседі деген сақыл сол келеді үшіншісі бізде химиялық үгілу химиялық үгілуді да біз қарайтын болсақ бұл жердегі негізгі үгілуді атқаратын ол су иә су өзі химияда еріткіш ретінде қызмет атқарады мысалы жаңбыр жапқан кезінде айтатын болсақ жаңбыры суының салдарынан тау жыныстарындағы әртүрлі және құрамындағы химиялық элементтер реакцияға түсу салдарынан олар жәңағы түрін өзгертеді соның салдарынан бізде үгілудің үшінші шы түрі ол химиялық угли пайда болады мында қарап отыратын болсақ міне мына жерде бізде байқауға болады екінші суретте сол жақтағы физикалық өлеменде оны немен неме жатқан ағаштар өсіп тұрғанда ол жаңағы биологиялық өгілудің салдары каналға Қанал, қолдау білдіреміз каналға жазыламыз қоңырауды батырмасын басуға ұмытпаймыз әр сабақтың ә, апта шығып отырады көруді ұмытпаймыз лайк басамыз комментарий қалдырамыз канал бойынша ақпаратты бөлісеміз назарларыңызға рахмет